Солтүстік Қазақстанда егін орағы басталды. Биыл өңірде 4,5 миллион гектар жерге дән себілген. Оның басым бөлігі дәнді дақыл. Қазір жиын-терім науқанына 7000-нан аса ауыл шаруашылығы техникасы жұмылдырылған. Дала жұмыстарына үкіметтен арзан жанар жағармай берілді. 46 элеватор бар. Олардың көлемі, сыйымдылығы 3,2 миллион тон. Сосын біздің ауыл шаруашылықтарда өзіне ХПП лар бар, 332 ХПП, оның сиымдылығы 3,7 миллион тон. Олар бәрі қазір дайын тұр.